Бүгін Петропавлда өңірімізге белгілі энергетик қалалық комитеттің бірінші хатшысы қызметін атқарған Александр Липовойдың құрметіне мемориалды тақта ашылды. Артынан футболдан жасөспірімдер арасындағы турнир ұйымдастырылды. Александр Липовой Петропавл қаласының құрметті азаматы. Ол сондай қалалық теміржол бөлімшесінде механик және энергия учаскесінің бастығы болып қызмет етті. Толығырақ Әміре Ақпатайдың бейнематериалында. Александр Егоровичтің облыстың энергетикасын дамытуға қосқан үлесі зор. Сондай-ақ Петропавлдағы бір қатар маңызды нысандардың құрылысына тікелей қатысқан азамат. Өз заманында Петропавл қалалық комитетінің бірінші хатшысы қызметін атқарды. Қазақ КСР жоғарғы кеңесінің 10-шы және 11-ші шақырылымдарында депутат болып сайланды. Александр Липовойдың мансап жолында жеткен жетістіктері өз алдына бір төбе. Ескерткіш тақта Васильев көшесі 63 мекенжайында орнатылды. Дәл осы жерде Александр Липовой жарты ғасырдан астам өмірін өткізген. Александр Егорович Липовой деген азамат, қаланың құрметті азаматы, сол кісінің туған күні. Соған арнап мемориалдық тақтаны ашып атырмыз. Ол кісімен кезінде бірге жұмыс істеп, партия комитетінде істеп бірге. Сондан бері білем ол кісіні, өз ол спортшы. Жас бала кезінен осы біздің Петропавлға келіп, қызмет істеп, жас кезінде 10 жылдай футбол ойнап, құрама командасында, облысымыз құрама командасында спортты жақсы көрген, одан қалып, қаланың барлық үлкен ғимараттарды салған сол кісі, көп жұмыс істеген. Татьяна Храбрев Александр Липовойдың қызы. Оның айтуынша әкесі қатты мінезімен, сауаттылығымен ерекшеленді. Қол астындағыларға қатал әрі талапшыл болғанымен, бірақ көмек беруден ешқашан бас тартпайтын еді, дейді қызы. Петропавл оның сүйікті қаласы болды. Бұл қаланың көркейіп дамуы үшін қолынан келгеннің бәрін жасады. Қазір қаламызда орналасқан көптеген маңызды кешендердің салуына оның қосқан үлесі мол. Александр Липовой белгілі энергетик қана емес, мықты футболшы болатын. 10 жыл бойы қала құрамасының негізгі сапында ойнап, портта да белгілі бір жетістіктерге жеткен. Осыған орай құрметті азаматты еске алу мақсатында Петропавлда жасөспірімдер арасында футболдан облыстық чемпионат өтті. Жарысқа облыс бойынша 9 команда қатысты. Бүгін турнирдің финалдық ойындары өтті. Осы біздің облыстық физкультурный центрдің арқасында біз осы жылы 5 чемпионат өткізіп атырмыз. Бұл 2006-нан бастап, жасырын туған жылдардан 2010-мен бітіреміз. Сонымен 5 чемпионат өткіздік. 3 чемпионат өткіздік, енді 2 чемпионатымыз әлі қалды. Турнир жеңімпазы Қызылжар балалар жасөспірімде спорт мектебінің командасы атанды. Олар финалда жеңіс спорт мектебінің құрамасына басым түсті. Ал қола жүлде Аққайын ауданынан келген командаға бұйырды. Іс-шара соңында жеңімпаздар марапатталып, бағалы сыйлықтарға ие болды. Келесі жылы Александр Липовойдың құрметіне Петропавлда футбол мектебін ашу жоспарлануда. Әміре Ақбатай, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.